супер Халқа халыққа қызмет көрсету орталықтарының мүмкіндігі тағы да арта түседі енді коммуналдық қызмет зейнетақы мәселелеріне қатысты қызметтер де бір орталықтан көрсетілетін болады тағы бір жаңалық айтайық ауыл халқының құжат жасау үшін қалаға сабылуы да тоқтайды мемлекеттік қызметтер елді мекендегі қазпошта бөлімшелерінде көрсетіледі мұндай мүмкіндік еліміздің 2000-ға жуық ауылында ұйымдастырылады оларда 4 миллион адам тұрады бұл туралы цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі мәлім деді дегенмен ведомство назар аударуға қажет өзге де мәселелер бар мысалы қоғам тарапынан интернет сапасына қатысты сұрақтар жиі көтеріледі за зафиксировано... соңғы бір жылда ғалымторда 500-ге жуық ақау тіркелді оның қызметі 700 сағаттан астам уақыт тоқтап тұрған министрлік аталған келеңсіз фактілерді жан жақты талдап бір ай ішінде ақпараттық жүйелердің үздіксіз жұмысын қамтамасыз ету механизмін әзірлеуі қажет осыған тікелей жауапты тұлғаларға жеке жауапкершілік жүктелсін